Ауыр атлеттер арасындағы әлем біріншілігінің ертеңгі жарыс күнінде 69 келілік салмақта өнер көрсететін қыздар сынға түседі. Қазақстан екі бірдей спортшысын тізімге қосты. Бірі олимпиада чемпионы Майя Манеза, екіншісі Жазира Жаппарқұлы. Жасөспірім кезінде қарсыластарының апшысын қуырған Жазира Ичхонда өткен Азия ойындарында жүлдеге сәл жетпей тоқтады. Жаттығуына көз тіккен біздің тілшілер жүлде әперетін салмақта жылқа көтергенін серпе көтеруде де кәдімгідей нәтиже еңсергенін байқапты. Дайындық жақсы өтіп жатыр. Осы бүгін разминка істеп жатыр. Қанша айтқанмен жарыстың аты жарыс, қобалжу болады ғой барлық адамда. Бір жарым сағат бұрын 63 келілік салмақ дәрежесі бойынша чемпион анықталды. Қазақстандық Карина Горичева алғашқы жаттығу қорытындысы бойынша 113 ұпаймен күміс жүлдегер атанып еді. Бірақ қос сайыста тек алтылықтан табылды. 63 келіде Қытай Дэн Гвэй чемпион атанды.